Мешіт мұсылмандардың құлшылық орны. Жер бетіндегі ең таза мекен. Ислам дінінің тарихында ең бірінші мешіт 7-ші ғасырда Мәдина қаласында тұрғызылды. Содан бері сан мыңдаған құлшылық орындары салынып, дінімізбен бірге өркендеген еді. Елімізге оралсақ, бір ғана Алматы қаласының өзінде 47 мешіт бар. Солардың бірі Ақсай мешіті. Жамағат өте жақсы. Үлкен адамдар да бар, жастар да көп бұл жерде. Осы кейінірек келіп атқанынау имамдарымыз, бас имамдарымыз ауысып атыр қазір. Олар енді кешке қарай тарауих намазын жақсы өткізеді. Сонысы қатты ұнайды маған. Енді айтатын болсақ, жұрттар жұма намазына, осындай намаздарға жеткен кезде сыртқа толып кетеді. Мынаның ішіне де толмайды осы машина. Ақсай мешітінің іші адамға тола болады. Оның үстіне тағы өзі былтыр осы жерден имамдардан тәлім не алдық, сабақ алдық, осы Құран оқып үйрене бастадық. Өзі шақыртып, ұстаздар келіп, Бауыржан ұстаз, басқа ұстаздар келіп, кітаптардан барлығын мәліметтер беріп, жастарды да бәрімізді отырғызды, осы жерге оқытты. Сондай жақсы тілектер осы жерде жүріп жатыр. Мешіт мекені. Бір мезетте 500 адам парызын орындап, Аллаға құлшылық ете алатын Ақсай мешіті Алматы қаласының Әуезов ауданында орналасқан. Төңірегінде сауда орындары және тұрғын үйлер бар. Момышұлы және Жұбанов көшелерінің қиылысынан орын тепкен мешіт мұң мұқтажын Алладан сұраған пенделердің жұбанышына айналған. Жалпы мешіт дегеніміз ол Аллаға құлшылық қылатын орын. Сәжде деген сөзден шыққан, Аллаға сәжде ету мекен деген сөзден шығады. Сол сияқты мешіт Аллаға жалбарынып дұға жасайтын мекен. Сол сияқты мешітке келген адам да ол жуынып, шайынып, тазаланып, дәретін алып, сол сияқты үстіне иісуларын сеуіп келу ол мешіттің тәртіптерінің біріне кіреді. Мешіт имамы. Ақсай мешітінің бас имамы Бақтияр Қыдырбекұлы есімді азамат. Шариғат ілімдеріне жетік бауырымыз бұдан бұрында еліміздің бірқатар мешіттерінде имамдық қызмет атқарған. Құран кәрімді толығымен жатқа білетін ол араб тілінің де маманы. Еліміз бойынша мешіт имамдары арасында тарауих хатымын өзі өткізетін бірден бір имам. Осы мешіттің бас имамы міне өзіміз. Сол сияқты мешітте қызмет атқаратын имамдарымыз бар, найб имамдарымыз бар, ұстаздарымыз бар, әйел ұстаздарымыз бар. Жалпы мешіт ұжымына келетін болсақ, мешіт ұжымында 16 шақты адам қызмет атқарады. Имамдар бар, найб имамдар бар, тазалықшылар бар, оның ішінде қарауыл қызмет жасайтын кісілеріміз бар. Дінге қызмет ету, қазаққа қызмет ету деген сөз. Өйткені мұсылман мен қазақ егіз ұғым. Ал имам діннің айнасы. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Имам басшы әрі қарамағындағы адамдарға жауапты деген. Ақсай мешітінің имамдары бұл жауапкершілікті жете түсінген. Әр қайсының бойынан нағыз мұсылманға қойылатын талаптардың барлығы табылады. Барлығының міндеті, мақсаты бір. Асыл дінімізге аянбай қызмет жасау. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Имамдарымыз өте білімді. Қандай да сұрақтар болса, осы кісілерге міндетті түрде келіп сұрақ қоямыз. Қандай да бір сұрақ болса, жауабымызды толықтай аламыз. Имамдарымыз 5 уақыт жалпы намазын өте намаздың алдында уағыз айтып, жаңағындай жамаатқа өте бір хадистерді пайғамбарымыз сұрақсанның мінезінің көркемдігі жайлы, жалпы ақлақ жайлы көп деп айтып жатады. Жастарымыз жайлы айтатын болсақ, мынау тәуелсіздігімізді алғалы бері Аллаға шүкір 5 уақыт намазымыз осы мешітте білімімізді алып жатырық. Имамдарға көп рахмет. Өте сондай оқыған қазір имамдар, сондай жақсы сөздері, информация жақсы естейміз. Сол асығып келеміз тыңдауға осы. Мешіт тарихы.
Ақсай мешіті екі бөліктен тұрады. 2000-шы жылдары мешіттің батыс жақтағы бөлігі шағын етіп тұрғызылды. Кейіннен намазға келу шағайынның сан артып дінге деген бетбұрыс күшейген шақта мешіттің тарлығы біліне бастаған. Осы себепті жергілікті тұрғындар мешітке дәл сондай ауқымда екінші зал қосуға мәжбүр болыпты. Баяғы совет замандағы қарапайым совет адам азаматы болдық. Ешқандай хабарымыз жоқ, әйтеуір мұсылманбыз дейміз, бисмилламыз бар. Аллаху Акбар деген заттарымыз бар, бірақ ешқандай діннен ешқандай хабарымыз болған жоқ. Содан осы мешітке кірдік. Осы мешітке кіргенде осы здание жоқ болатын, арғы здание болатын, имамымыз Кенжеғажы дейтін кісі болатын. Содан бері Құдайға шүкір, сол бес уақыт намазымыз бар. Содан бері оразамыз бар, Құдайға шүкір. Үзіл-үзілсе де, біз совет үкімет адамдар болғаннан кейін, ауру алса да әдет қалмайды дейді, сол үзіліп қалады. Бірақ алдымызға қойған мақсатымыз бар, сол қайтадан бес уақыт намазымыз оқимыз. Бірақ оразамыз үзген жоқпыз, Құдайға шүкір. Мешіттің өзі тұрған кезде өзі кішкентай ақ тұғын. Сонан кейін өзі әкімшіліктен рұқсат алып, осы мен тұрған жерді осы жерді алды, сөйтіп үлкен қылып сала бастады. Сонда ол неге тез салынды. Қазір енді ішіде сәл аз адамдар жиналушы едік, қазір болсақ адамдар көп жинала бастады. Қазір бұның өзі аз болып жатыр, сыртқа толып кетіп жатыр. Мешіттегі уағыз насихат. Ақсай мешіті Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы бекіткен жүйе бойынша Ақсай ауданының тұрғындарына сапалы уағыз насихат жүргізіп келеді. Әсіресе мұнда бесін уағызы атты күнделікті насихат айрықша қолға алынған. Соңғы 10 күндіктің уақыты болғандықтан бүгінгі бесін уағызы құлшылықты күшейту және рия күнәсіне ұрынып қалмау тақырыбында өрбіді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің хадис шарифінде айтады, яғни өзінің сахабаларына айтады пайғамбарымыз: «Мен сендердің кіші ширк жасауларыңнан қорқамын» деді. Сонда сахабалар сұрайды: «Алланың сүйікті құлы, ол кіші ширк деген не нәрсе?» дейді. Ол кіші ширк деген ол рия дейді. Рия, яғни рия деген ол Аллаһтың ризалығына бөлек басқа, яғни адамдардың ризалығына бөлену үшін, немесе адамдардың әңгімесіне бөлену үшін, адамдардың бір мақтауына бөлену үшін жасалатын амал. Сондықтан да осы мына біздің тұтып атқан оразамызда, басқа да құлшылықтарымызда осы риядан сақтануымыз керек, құрметті ағайын. Мешітіміз кішкентай, бірақ соған қатар кіші болса да жүрегі кең дейді, жамағатымыз өте тұрақты. Осы жалпы Ақсайдың айналасында тұратын тұрақты жамағатымыз бар. Одан бөлекте жалпы қонақтар да келіп тұрады. Жалпы жамағат өте көп, Аллаға шүкір. Ол да бір ойлаймын, осы еліміздің егемендігінің арқасында, елбасымыздың жастарға деген жалпы дінге деген жақсы қарым қатынастығының арқасында мешітімізге қазір емін-еркін келіп намазымызды оқи аламыз. Оған бір Аллаға мың бір тәубе. Шама шарқы келгенше осы дінімізден, шариғатымыздан терең уағыз айтылып жатыр. Ол уағыздың жалпы барысында тек қана осы шариғи мәселелер емес, фиқи мәселелер де айтылады, ақида мәселелер де айтылады. Жалпы осы күнделікті халықтың тыныс-тіршілігіне қажетті және де күнделікті өздерінің жаңадай тұрмыстағы, отбасыдағы жағдайларына байланысты көптеген жақсы сондай бір мәселелер қозғалып, солардың бәрі айтылып, сол жамағат та сол содан өздері бір нәр алып, сондай бір мешітімізден имандарына қуат алып қайтады. Мешіт сәулеті. 9 жолдың торабында орналасқан Ақсай мешітінің бір ерекшелігі сыртқы пішімінің қарапайымдылығында. Мешіт күмбезі көк түспен сырланған. Көк түс қашанда халқымыздың түсінігінде бейбітшіліктің, тазалықтың, жақсылықтың нышаны болған. Шағын етіп салынғандығына қарамастан, Алла үйінің ішкі сәулеті жанға жайлы сезіледі. Мешіттің іші жарық, еденіне бір тұтас кілем төселген. Мешітіміздің сәулеті көрнекті, әдемі, өзінің бір жаулап алатын, өзінің бір сәулеті бар десек те болады. Сол сияқты мешітіміздің жамағаты да өте жақсы,
қандай да бір іс-шара болмасын, мешітіміздің жамағаты ұйымшыл қазақи әрбір бір іс-шараларға ұйымдастырылып, басын қосып, қандай да бір мешітке жанашыр, қандай да мешітімізге жанашыр болып жүреді жамағатымыз. Мешітіміз өте жақсы, әдемі, көрікті. Жамағатымыз бес уақыт намазымыз осы жерде, Аллаға шүкір. Ақсақалдарымыз, осы өзіміздің тұрақты ақсақалдары бар, кеңес алатын. Осы мешітте бір жақсы жері, сондай қиналмай өтіп жатырмыз да. Тарауға, мысалы, әлім жете ме, жетпей ме деп, сондай кейде уақыт болып қалады. Себебі, шілде айда болып жатыр бәрі. Кіргеннен аяғына дейін тарауымыз бітіріп, әлді болып кетіп жатырмыз. Құдайға шүкір. Мешіт қызметі. Ақсай мешіті құлшылық орны болуымен қатар әлем ордасы қызметін атқарып келеді. Ұстаздардан ілім алған жамағат қазіргі кезде Құран кәрімді түп нұсқасынан оқи береді. Аяттарды шама шарқынша жаттап жүргендер де бар. Солардың бірі Алмас Қанапия. Аллаға сан шүкір, мадақтар болсын. Осындай мешітімізде осындай ілім алып жатқан имамдарға сан шүкір, мадақтар болсын. Ұстазымыз бар, осы жерде кенже деген, содан сабақ алып жатырмын. Аллаға сан шүкірлік. Үшін жамағат наузы біршілігі ынтымағы Аллаға сан шүкірлік. Жақсы деп айтуымызға болады. Қазір бұрынғыдан қарағанда мешіттерімізге Аллаға шүкір көбірек қой енді. Қазір ілім алуға келіп, осы жерде ұстаздар бар, ілім алуға келгендеріңізге болады. Сан шүкірлік болсын, Аллаға мадақтар болсын. Жамағатымыз ауыз біршілігі өте жақсы. Бұл жерде имамдар енді Бақтияр имамымыз осы қазір қолға алып шараларын жүргізіп жатыр. Аллаға шүкір осы жерге келгендеріне. Сан шүкірліктер болсын деп айтамыз. Ақсай мешіті орналасқан жері енді орталық болғандықтан, осы жан-жақтан осы қасында базары бар, жан-жақта былай үйлері көп болғандықтан сауат ашу курсына келетін шәкірттер саны өте көп, Аллаға шүкір. Тек әйелдер санын айтсақ, 120 әйел тұрақты түрде сабақ алуда. Енді ұлдарымыз да көбейіп қазір 70-70-тен аса ер адам, үлкен кісі бар, жас баласы бар, мектеп баласы бар, жас інілеріміз бар, жақсы сауат ашу курсына қатысып жүріп жатыр. Аптасына 6 күн сабақ болады. Тек ұлдардыкі 6 күн, жұма күннен тыс қалған 6 күн сауат ашу курсы жалғасуда. Өзім берем, және де осында практикант інілеріміз, бауырларымыз бар, Нұрым Варақтан, Абу Ханифа медресесінен солар сабағымызды жалғастырып беріп жатырмыз, Аллаға шүкір. Көп басым көпшілігі сол бір 40-50-дің жасты шамасын құрайды. Енді ақсақалдарымыз шыны керек онша көп емес, енді бар, бірақ оқсілерден қарағанда көп жамағатымыз, көпшілік бөлігі сол 30-40-тан төмен қарай. Оның ішінде студенттеріміз де бар, мектеп қабырғасында жүрген шәкірттер де келіп, сол мектептен кейінгі тыс уақыттарына келіп, осы жерде намазға қатысады, кешкі намаздарға деген сияқты өздерінің қажетті сұрақтарын келіп, имамдармен тығыз байланыста, жамағат пен имамдардың арасында сондай бір өздерінің күнделікті сұрақтары бар, мәселелері бар, келіп ақылдасып, емін-еркін сұрап, өздерінің керекті жауаптарын алып, тиімді жауаптарын алып қайтады бізден жамағаттарымыз. Алматы қаласында жыл сайын көрікті мешіт бәйгесі ұйымдастырылып тұрады. Ақсай мешіті өзінің әдемілігімен, тазалығымен, әрлеу жаңарту жұмыстарымен және өзге де жаңашылықтарымен осы бәйгеге қатысып жүр. Жақында өзге мешіттерден басым түсіп, жарыстан жүлде алған құлшылық үйлерінің қатарына қосылды. Алдағы уақытта да бұл ілім ордасы үлкен белестерден көріне беретіндігіне сеніміміз мол. Алла бізді жүрегі мешіттерге байланған пенделердің қатарынан етсін деп тілейміз.